Қарз алу, қарз беру жайындағы әңгімені студия мейманмен ары қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта заңгер Мейірман Шекеев. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Жаңа ғана енді бейне көріністен осы қарз алу, қарз беру мәселесі жайында біраз мәселені көрдік, біраз мәселе айтылды. Енді өзіңіз осы тақырыпты ары қарай жалғастырсаңыз, жалпы бірінші кезекте қарз беретін адам қандай жайттарды ескеру керек? Содан бастайық шаңымызды. Қарыз берген кезде ол екі жақты тараптық шарт негізі. Сондықтан шартты негізі қағаз жүзінде толтырған абзалда. Өйткені сотқа барған кезде соттың бірінші қарайтын мәселесі ол дәлел. Ол дәлелдің, нақты дәлелдің бірі ол қарыз алушы адамнан қолхат алу керек. Қолмен жазылған ба, әлде нотариусқа барып арнайы толтырылған құжат па? Қолмен жазылған да жарайды. Өйткені қолмен жазылған нақты өз қолмен жазады. Ол жерде өзінің не үшін алып жатқан қолхатты не көрсету керек? Қолхатта өзінің тараптары, өзінің тұратын жеке куәліктерінің нөмірін барлығын көрсеткен дұрыс. Сосын мына сөздің мәнісін дұрыс жазу керек. Бір сөзге бола, мысалға, сот қанағаттандырмай қояды. Неге? Қарызды бүйтіп жазу керек. Егер қарыз алып жатса, мен осынша уақытта қарыз алдым, осынша сома алдым, осы уақытта қайтарамын деп мерзімін көрсету керек. Мерзім көрсетілмеген жағдайда бұл сотқа тағы да қиындықтар туындырайды. Ол алған адам айтуы мүмкін, мен алдым, я қайтарам деп 10 жыл жүре беруі мүмкін. Ондай жағдайда егер қарыздың мерзімін көрсетілмейді, көп жағдайда бізде сонда кездесіп жатады. Анау қарыз беруші сол мерзімді жіберіп алған болса, мына қарыз алушыға хат жазады. Сіз менен қарыз алдыңыз, қайтарыңыз деп. Сол уақыттан бастап сотқа бере алатын уақыты санала бастайды. Ал егер қолхат осындай қолмен жазылған жағдай болса, жалпы борышкерді қандай жауапкершілікке тартуға мүмкіндік бар? Қарыз алғаннан кейін ол... Бұл әкімшілік жауапкершілік бола ма? Жоқ, әкімшілік жауапкершілік емес. Бұл азаматтық іс, екеуінің арасында туындаған іс болғандықтан азаматтық іс болып саналады. Оны азаматтық кодексте қарастырылған, реттелген 272-273 бап бойынша қарыз алу ол міндеттеу. Міндеттілді ол адам. Міндеттінен бір жақты бас тартуға болмайды. Азаматтық кодексте солай көрсетілген. Сол тарапты көрсетіп, сотқа бергеннен кейін қарыздан соманы өндіріп алу туралы сот бағана оңайтылған түрде шешім шығарады. Егер борышкер бұған қарсы болып, жоқ, мен қарыз алған жоқпын деген уәж түсіретін болса, онда ол жалпы талап арыз бойынша қарастырылады. Жалпы қарыз алған адам қарызын қайтаруды жалпы кешіктіріп жатқан болса, одан кейін сот шешімі қарызды өндіріп алу жөнінде шешімді шығарса, бірақ сонда да қарызын әлі өтемей жатқан жағдай болса, қандай әрекеттерге баруға болады? Сот қарыз өндіріп алу туралы шешім шығарғаннан кейін ол енді соттың жұмысы емес. Бұна қазір жеке сот орындаушылар деген бар, соған беріледі. Жеке сот орындаушы өзінің құзыреті бойынша оның мүлікін тексереді, шөптарын, есеп шөптарын бәріне бұлғаттау жасап тастайды, арес қояды. Енді ол сот орындаушының жұмысы. Кешіктіріп жатса, ол өзінің жағдайын келіп түсіндіріп айтуы мүмкін. Тағы да бір, енді ол қарыз берушімен келіседі да, енді кішкене күте тұр деген сияқты. Бірақ сот шешімі орындалу керек. Ал егер нотариусқа барып арнайы құжат толтырылған жағдай болса, онда бұл тіптен жақсы, қолхатқа қарағанда. Нотариуске барғанмен, мысалы, қолхаттың екеуінің салмағы, құқықтық несі бірдей. Тек нотариусте адам қарыз алушы көбіне қарыз алушы шығындалады. Нотариуске ақша төлейді енді. Ол шартты займ дейді, договор займ орысша айтқанда. Шартты займ толтырады да. Бұның бір жақсы жері, қазіргі таңда бұрын мысалы бірден сотқа баратын. Қазір сол нотариустың өзіне барады. Егер борышкер өзінің қарыз алғанын мойындап жатса, сол жерде нотариус ол исполнительный надпись дейді, сонымен не қылады. Егер келіспей жатса, бәрібір сотқа барып шешіледі ол. Сотқа барады, бұрын сот бұйрығы деген болатын. Нотариус арқылы толтырған шарттық займдар сот бұйрығы арқылы шығады. Бірден шығады, оны шақырмайды ешкім жақта да, сыра бірден шешім шығарып шығады. Қазір мынау сол 200 есептік айлық көрсеткішке дейін оңайтылған шешім арқылы шығарылады. Жақсы, сондай-ақ тағы да бір өзекті мәселелердің бірі осы тақырыптағы қазір кейбір адамдар өздерінің таныстарына, ағайын туыстарына өз атынан несие алып беріп жатады. Бірақ жаңағы ақшаны өзіне емес, жақынына береді, кейін арада түсініспеушіліктер пайда болады, ақша қайтарылмайды дегендей осындай жағдайда қандай заңгерлік кеңес бере аласыз? Кеңес, енді адам біріншіден өзін ойлау керек, өзінің болашағын ойлау керек, біреуге әрине көмектесемін деген ниетпен барады.
уақыттың келеңсіз жағдайларымен сол ана алып берген адам төлей алмай қалады, содан араздасып кетеді. Ондай жағдайда, мысалға, несие алып берген күннің өзінде ана адам мен екенің арасына шарт жасасып қой керек. Қолхат түрінде, иә. Қолхат түрінде болмаса, бағанағы нотариалды шарт займ түрінде міндетті түрде жасау керек. Өйткені банк ол ана сізбен жасасқаннан кейін, қарыз беретін адамға ол содан талап етеді. Үшінші адам оған не алмайды, онымен шарт жасасқан жоқ, ол одан талап та етпейді, оған да сотқа да бермейді. Сондықтан екеуінің арасында туындағаны, мында ортада бір адам қалып қалып отыр. Сондықтан сол адам келесі борышқа, сол беріп отқан борышкерге арасында шарт жасасып қою керек. Оны нотариалдық түрде де, мысалы қолхат түрде де, міндетті түрде жасаған дұрыс. Демек, қарыз алуда, қарыз беруде ең басты ескерілетін нәрсе қолхаттың жазылуы, қолхатта қандай мәліметтер болу керек екен, тағы да бір нақтылап қайталап өтсеңіз, осы әңгімемізді қорытындылайық. Қолхат болу керек. Мерзімі көрсетілу керек. Мен мысалға, мен өзім қазақтың азаматтарына былай айтарым, қазіргі таңда мынау банктік аударымдар жақсы ғой. Қарыз бергенде қолма-қол ақша бермесін деп айтарым. Каспий голдтары бар, аударсын. Егер даже мына бір-бірімізден ұялып жатамыз, қолхат алуға ұялып жататын бола ма, құдасынан қалай қолхат аламын деп жатады, сондай кезде аударым жасасын. Бұл ертең сотқа дәлел. Мына шөтті, мына шөтке кетті. Ертең ана қайтарма жасаса, бәрібір сотқа барады ол. Қаншама жақын болған күнде де сонда дәлел ретінде мына мен осы күні осы аудардым деп банктен барып не ала алады. Мұрағатынан қағаздың есіне ала алады. Сондықтан қарыз берген кезде әрдайым құжат ретінде бұн шарт жасасу керек. Және онда міндетті түрде мерзімін көрсету керек дейсіз ғой. Ең маңызды маңыздысы мерзім көрсету керек. Мерзім біткеннен кейін ғана ол азамат сотқа бере алады. Мерзім бітпейінше сотқа бере алмайды. Мерзім біткеннен кейін бастап, сосын бір нәрсені ескере айтып кету керек. Мына қарыз берудің қарызға сотқа беру талап арыздың өзінің мерзімі болады. Ол 3 жылға ғана жарамды. Мысалға қолхат бердіңіз, осы 2019-ның 1 январында қайтарам деді, қайтармады. Одан кейін 3 жылдан кейін барып сотқа беретін болса, сот оны қанағаттандырмайды. Мүлдем қарастырмайды. Мерзім өтіп кетеді. Сондықтан сол 3 жылдың ішінде беру керек. Жақсы, Мейірман мырза, таңғы уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, біздің көрермендерге осындай бір кеңестеріңізді бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Еңбегіңіз табысты, жемісті болсын. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған заңгер Мейірман Шекеев. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, қазір біздің эфирімізде шағын жарнамалық топтама, одан кейін Таңшолпан Елорда төрінен ары қарай жалғасады.